әлемге танытатын оның ұлты, тілі және мәдениеті. Сол сияқты домбыра қазақ халқының бұрыннан келе жатқан музыкалық аспабы. Домбыраны білмейтін мемлекет кемде кем шығар. Армысыз құрметті көрермен, эфирде ұлттық код бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Ардана Жарылқасын. Қазақ халқының музыкалық мәдениетінің басты символы әрі ұлы аспабы домбыра екендігі сөзсіз. Көшпенділер заманында да, қазіргі заманда да дәл солай. Шертпелі, екі шекті аспап түрлі мамандық иелерінің, діні мен ұлты басқа жандардың басын қосады. Домбыраның күмбірлеген дыбысы терең ой толғауларды сөзден артық жеткізе алады. Ерке Сылқым домбыра студиясының басшысы Гүлзат Төребеқызы 7 жылдан бері домбыра шертіп, шәкірт тәрбиелеп келеді. Хабарымыздың бүгінгі санында келі де қасиетті домбыра туралы сөз қозғайтын боламыз. Ал ол үшін біз Ерке Сылқым домбыра студиясының негізін қалаушысы, әрі домбырашы Гүлзат Төребеқызына қонаққа келдік. Қош келдіңіз, Гүлзат ханым. Қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, керемет. Енді мынау домбыра туралы кеңінен айта кетсеңіз, қашан пайда болды, қалай пайда болды? Домбыра бұл қазақтың киелі аспабы, бағзы заманнан келатыр. Біздің заманымызға дейін 5000 жыл бұрын пайда болған. Оны осы музыка зерттеушісі ғалым Мұрат Абылғазы деген кісі жағдай Алтай тауы өңірлерінен тапқан болатын. Сол жақтарда ең бастау алған, сол жақтардан 9 шекті домбыра пайда болған. Сол жақты суреттерін көрген тарих зерттеушілері бойынша. Ал қазіргі домбыра? Қазіргі кеңшекті 19 пернелі домбыра. Қазір 19 пернелі домбыра. Әнге күйге арналып жасалған. Домбыра деп, неліктен домбыра деп аталады? Домбыра деген сөздің мағынасы негізінде бұрынғы шумер тілінен аударған кезде кіші садақ деген мағынаны білдіреді екен. Неліктен домбыра деп айтылатын болса, бұл қазақтың ішкі күйін, салт-дәстүрін, жаңағы ішкі сезімін білдіреді екен. Сондықтан да осыны ата-бабамыз бұрыннан осы сезімдерін, дәстүрін білдіре бастаған. Осы домбыра арқылы? Домбыра арқылы. Ұлтымызбен жасасып келе жатқан төл аспабымыздың нақты шығу тарихы туралы ақпараттар жоқтың қасы. Ғалымдар 4-ші ғасырда Хорезм мен Жамбылда жүргізілген археологиялық зерттеулерде табылған тасқа қашалған қос аспаптың суретінен кейін домбыраны тас дәуірінде пайда болуы мүмкін деп болжай. Ал ғалым Кемел Ақышев болса, біздің заманымыздан бұрын 4000 жыл бұрын салынған домбыраның суретін тапқан. Яғни содан бергі уақытта есептеп қарағанда домбыраның кем дегенде 6000 жылдық тарихы бар. Енді мына домбыра ағашын көбінесе қандай ағаштардан жасайды? Домбыра көптеген ағаштардан жасалынады, бірақ көбінесе жаңғақ ағашынан жақсы жасалынады, қызыл ағаш, қайын ағашынан жақсы жасалынады. Үлкен концерттерге, үлкен сахнаға шығу үшін одан да мықты африкалық ағаштардан жасалынады қазіргі таңда. Қазір біз қолдан жүрген домбыра қандай ағаштан? Біз көбінесе қазір оқушыларымызға алатын қайын ағашымен жаңғақ ағашынан жасалатын домбыра. Өзіңіз енді осы домбыра тартумен қанша жылдан бері айналысып келесіз? Домбыра тартумен 7 жылдай уақыт болды айналысып келе жатқаныма. Осы орталықты құрып жұмыс жасап жатқаныма, балаларды оқытып жатқаныма 3 жыл болды. 3 жылдың ішінде біз көптеген байқауларға қатысып, облыстық, республикалық, халықаралық байқауларға қатысып, оқушыларымыз жүлделі, қанжығамыз бос қайтқан емес, жүлделі орындар алып, мақсатымыз биіктерден көріну, оқушыларды шет елде, тек қана Қазақстанда емес, шет елде де өз өнерін көрсету, және де өзінің ұлттық дәстүрін, ұлттық аспабын, қазақи болмысты қалыптастыру балаларда, жас ұрпаққа болашағымыз біздің жарқын болу үшін, біздің ұрпағымыз өзінің ұлтын, өзінің дәстүрін білсе, ол намысшыл, осы домбыра арқылы өзіне жақсы тәрбие алады деп ойлаймын. Мақсатымыз осы орталықтың мақсаты да сондай, алға қойған жоспарымыз, мақсатымыз үлкен біздің, соған жетудеміз, соған жұмыс жасаудамыз. Енді қазіргі кезде карантин уақыты болғандықтан домбыраға талпынысы бар оқушылар бар ма? Аха, өте көп, әсіресе ата-аналар
біздің ата-аналарымыз, ата-аналар кезінде айтады, біздің 90-93 жылдары бізде бұндай мүмкіндік болған жоқ, үйрететін орталықтар болған жоқ, мектепте мұғалімдер саны аз болды. Одан кейін жүйелілік болмаған, содан кейін дұрыс үйрене алмадық. Балаларымыз үйренсін, балаларымыз білсін. Баласын осындай қазақи болмысты болғанын әр атаны қалайды. Себебі бұл әр қазақтың қанында бар деп ойлаймын. Енді осы студияның аты жалпы Ерке Сылқым. Осы жайлы тереңірек айта кетсеңіз, неге Ерке Сылқым деп қойдыңыздар? Ерке Сылқым деген ол Әбдімомын Желдібаевтың күйі. Білетін шығарсыздар, естіп жүрген шығарсыздар, Ерке Сылқым деген күй. Бұл күй ол кісі өзінің ғашық болған әйеліне, қызға арнап шығарған болатын. Қазақтың қыздары, соның ішінде қазақтың қыздары шаштары ұзын, шолпы таққан, инабатты, ибалы болғандықтан қазақтардың қыздарына қайран қалып, сондай ғашығына арнап шығарған болатын осы күйді. Неге арнады дегенде, осы біздің, енді өзім әйел адам болғаннан кейін солай қойған шығармын. Өзіңіз қойдыңыз осы Ерке Сылқым? Аха, Ерке Сылқым деп. Себебі қыздарымыз ерке, әдемі. Қазақтың қыздары бұрында шолпы тағып, инабатты, ибалы болып, басқа мемлекетте еліктемей, өзіміздің қазақ екенімізді қай жерде болса да көрсете білетіндей сондай арнамысты ұрпақтар тәрбиелеу. Енді осы студияны ашқаныңызға неше жыл болды? Бұл студияны ашқаныма 3 жылдай уақыт болды, осы 3-ші жыл. Оның арасында 1 жыл карантин болып қалды. Ол кезде онлайн жұмыс жасай бастады. Қазіргі кезде офлайн жұмыс жасайсыз? Қазір офлайн. Енді мынау оқушыларды домбыра үйреткен кезде қиыншылықтар болмай ма мысалы? Кейбіреулердің айтады ғой, бір аспапқа дейін сұлуқы болу керек деп. Сондай болмай қалған жағдайда қалай? Ондай жағдайлар болады, кездеседі. Көп оқушылар қазір үйреніп қалған ғой үйде, онлайн соны көрсетті ғой, телефонмен отыру керек деген сияқты. Оқушылар ол деген, оқушылар қимылдамайды, аз қимылдайды, еңбек жұмысы жоқ оларда, сондықтан да көбінесе жалқауланып қалып жатады. Бірақ біз ата-ана екі жақтан келісе отырып, баланың сондай несін жоюға, осы жерде қызығушылығын ашуға, концерт қойып, өз арамызда жарыстырып, конкурстарға қатыстырып, сөйтіп баланың қызығушылығын ашып отырамыз домбыраға деген. Барлық балаларға бағасы қол жетімді? Аха, бағасы қол жетімді осы Тараз қаласында, ойлаймын, мен ойымша қол жетімді деп ойлаймын. Енді осы филиалыңыз осы жерде ғана бар? Менде екі филиал бар, біреуі достықта, екінші филиал. Домбырадан басқа қандай музыкалық аспаптармен айналысасыз жалпы? Басқа не айналыспай, тек қана домбыра. Тек қана домбыра. Қазақ халқы домбыраны көне заманнан бері қуанышта да, қайғыда да бірдей қолданып келеді. Олар домбыраның сыңғырлаған үнімен халқымыздың тарихын, салт-дәстүрін, мызғымас құндылықтарын жеткізген. Ал домбырада ойнау өнерімен күйлер ұрпақтан ұрпаққа аманат болып жалғасып отырады. Домбыраға оралайын, жалпы домбыраның түрлері болады. Осы жайлы толығырақ айта кетсеңіз. Домбыраның түрлері өте көп. Шіңкілдек домбыра, қалақ домбыра, шанағы да үлкен, күйге арналған домбыра, әңге арналған домбыра деп бөліне береді. Біз соның ішінде осы Ерке Сылқым күйге арналған домбыра аламыз. Үнемі себебі күмбірлеп шығу үшін домбыраның дауысы. Домбырамен әнде үйретеміз, бірақ ол біздің толық неміз емес дейді. Жүйел түрде емес, ол жай әндер үйретеміз. Ақындық өнер бар ғой, ол бөлек мамандық, бөлек не бізде тек күйімен. Демек, мысалы, суырып салма ақында басқа домбыра? Басқа маманы, басқа аға, оя жақын басқа аға. Термешілер деп айтып атады, термешілер болады бөлек. Сонда оның дауысы ерекше шығады? Ерекше шығады, шығады, оның дауысы әдемі шығады, әуезді шығады. Ал күйдікі күмірлеп, қоңыр дыбысты ол адамның. Жаңағы шығарған шығарушының ішкі жан сырын, күйін білдіріп тұрады, сондықтан да. Енді мынау көбінесе енді қарапайым халық домбыра таңдағанда көп нәрсеге мән бермейміз. Енді домбыра таңдағанда неге мән берген дұрыс?
домбыратын таңдаған кезде ағашнама дыбысына қараған жөн. Негізінде оның ағашы жақсы болған сайын оның дыбысы да жақсы болады. Егер де ең басты қараған кезде домбыраны шертіп көру керек, сол кезде бір қоңыр дауыс шықса жақсы деген сияқты. Содан кейін домбыраны түзу қисықтығына қарау керек, түзу мойнына. Енді білетін маманға жүгінген дұрыс, себебі көп ата-аналар білмей бір айдан кейін дауыс құрып қалатын нашар домбыраны алып қояды базардағы деген сияқты. Арнайы шеберге жасатқан дұрыс. Арнайы шебер оның әр нотасының дыбысының таза шыққанын қадағалап жақсылап жасап беретін болады. Енді мынау домбыраның шектері жайлы айта кетсеңіз, бұны жалпы неден жасайды, қалай жасайды домбыраның шектері? Екі шекті. Екі шекті. Қойдың терісінен деп жатады кейбір кісілер. Қойдың терісінен. Бұрынғыда солай болған екен де, қойдың терісінен немесе жіптен, анау жібек жіптер бар ғой, сондайдан болған. Қазір енді анау пластмасс нейлон ба, содан жасайды ғой. Германиялық жіп дейді ғой, содан жасайды. Арнайы заказ беріп жасайды. Арнайы заказ беріп жасайды. Енді мынау осы уақытқа дейінгі осы Ерке Сылқым домбыра студиясының жетістіктерін айта кетсеңіз, осы оқушылармен қандай жетістіктерге жеттіңіз, қай жерлерге бардыңыз? Біз ең алғашқы рет осы Мерке ауданына барып өнер көрсеткен оқушыларымызбен аз уақыттың ішінде сондай өнер көрсетіп, үшінші орын алған Ұлы Дала байқауы деген байқау, Алматыдан келген Ұлы Дала байқауы, халықаралық байқау. Сол жерде көптеген жаңағыдай балалармен жарысып, біздің бір Аяжан деген оқушымыз үшінші орынды иеленген. Одан кейін менде ол мектепке 6 жастан 15 жасқа дейін балалар қатысады, және де осы Ерке Сылқым домбыра студиясы. 6 жастан 15 жасқа дейін оқушылар балалар қатысады, одан кейін үлкен кісілер де қатысады. Жасқа шектеу жоқ, 60 жасқа дейін үйренем деген кісі болса, үйрете береміз. Демек 6 жастан 15 жасқа дейін басқа кісілер, 15 жастан былай қарай басқа кісілер үйретеді. Аха, үйретеді. Жалпы қазіргі кезде қоластыңызда қанша адам жұмыс жасайды? Қоластыңда екі мұғалім бар. Екі мұғалім, біреуіміз осы жерде, біреу ана жақта. Ол кісілер де өте білікті мамандар, консерваторияның студенттері. Үшінші бір кісі Асыл Нұрсұлтан қаласының академиясын бітіреді биыл. Зият Бақытжан деген шетелдерде өнер көрсеткен Нұрсұлтан. Бұл да білікті мамандар үшін, кәсіби білікті. Сол кісілерге оқушыларды табыстаймын, жалғыз өзім, себебі үлгеремін. Біздің алдымызда үлкен концерт тұр, осы бір күні болады. Сол концертте біз үнемі ата-аналарға жылына екі рет отчетный концерт береміз. Балалар не үйреніп жатыр, не біліп жатыр, төлем ақы төлеп оқығаннан кейін балалардың несімен, нәтижелерімен бөлісіп отырамыз үнемі. Не үйренді, бірақ бізде бір айда үш күй баланың икемі мықты болса, сұлқы жақсы, үй тапсырмасын бірге бір орындайтын бала үш күймен үш әнді бір айда үйреніп шығады. Біз соған нәтижеге жұмыс жасаймыз балаларға. Домбыра ұйғыр, түркімен халықтарында дутар, қырғыздарда комуз, әзірбайжандықтарда гопуз, тәжіктерде думра, өзбектерде думбра, думбрак, ал ноғай мен башқұрттарда домбыра деген атау алған. Әрине, олардың құрылыстары да біздің домбырамен салыстырғанда айтарлық та ерекшеліктер мен айырмашылықтары бар. 14-ші ғасырдағы жазбаларда көрсетілген орыстың музыкалық аспабы домбыраның алғашқы түрі қазақтың домбырасына өте ұқсас. Олардың аттарының ұқсастығы және пайда болуы бірдей екендігі де атап көрсетіледі. Енді осы күйлер туралы кеңінен айта кетсеңіз, енді осы қазақтың күйлері жайлы. Қазақтың күйлері өте көп. 40-тан астам әні, 60-тан астам күйлері бар. Өте бай, күйге бай халықпыз ғой. Оның күй аталары Құрманғазы, Дина Нұрпейісова, Секен Тұрсбеков, Төлеген Момбеков деген сияқты көптеген қазіргі таңдағы күйшілеріміз, Айгүл ханым бар, көптеген күйшілер бар ғой. Ол күй туралы айта кететін болсақ, күйлер көбінесе қазақтар бұрында көшіп қонып жүрген, көшпелі қазақ болған,
үнемі бір-бірлеріне қонаққа барып, сондай кеңес болса да, бір бәрін олар алқалы билер кеңесіп отырып шешкен ғой бұрында президент деген болмаған. Сол кезде, мысалы, кеңесте жақсы бір шешім қабылдаса, шешім шықса, сөйерде бір халық арасынан бір адам шығып, өзі сол кеңестен бір жақсы әсер алса, сол жерде кеңес деген күйін шығарған деген сияқты халық күйі бар да, оның кім шығарған айтты, халық күйі деп айтып кеткен. Сол сияқты көбінесе ол кезде енді бізді бұрынғы заманда байлар, кедейлер болып бөлінген ғой. Сонда байлардың жылқыларына арнап, байлар жылқыларға қалай қараған, жылқының шабысына, содан кейін жаңағыдай соғыс болған иә ол кезде соғыста да қандай Махамбет Өтемісұлы солар қалай соғысты солардың күйлері бар сол күйлердің бәрі сол соғысты сол күнді сол көріністі бейнелейтін болған күй арқылы сол соғыс деген ішкі жан дүниесін сол күй арқылы шығарып отырған ғой мысалы Секен Тұрысбековтіңда күйі бар көңіл толқыны деген ол мұңлы күйлер бар аға қуанышты күйлер бар мысалы Дина Нұрпейісова ол қазақтың аналарының ішіндегі мысалы күй атасы Құрманғазы есеп аналардың ішіндегі атасы ол Дина Нұрпейісова оны білетін жақсыздар енді мынау Құрманғазы атамыздың осы жерде адай күйі бар осы жайлы тереңірек айта кетсеңіз енді адай күйін тыңдаған кезде әрбір қазақтың денесі қозып кетеді рас ол туралы көптеген деректер бар әр тарихшы әртүрлі айтады негізінде соғыс болған сол соғыста жаңағыдай батырдың жанінде ханның жанінде екі жаңағы қол көмекшісіз жүрген екен да сол жерде сол соғыста олар жақсы өнер көрсе сол жақ соғысып жақсы қалған сосын жаңағы ханды құтқарып қалған екен да өздерінің тапқырлығымен өнерімен сол екі кісіге арнап сол жерде құрманғазы көріп сол соғысты көріп құрманғазы соларға арнап күй шығарған осы адай күйін шығарған деген дерек бар енді оны айтып жатады ана батыс жақта адайларға арнап шығарған деп олар өздеріне қарай әртүрлі пікірлер бар негізінде әртүрлі пікір бар шындап тарихтың өзі сондай ғой бітпейді ғой әр тарихшы әртүрлі айтады да енді мынау домбыра тек қазақтарға тән бе әлде басқа ұлттарға да тән музыкалық аспап түрі ма басқа ұлттар да үйреніп жатады мен көремін жоқ негізі домбыра осы қазаққа ұқсас өзбектер осы қырғыздар ұстайды ғой сосын түркілер ұстайды олар да бірақ үш шекті ма қырғыздарда да үш шекті ма сондай ғой ал екі шекті осы қазақтарға ғана тән қырғыздардың домбырасы басқаша болады шанақтар базына бас мойын жақтар жуан болады оларда да бірақ осы бірақ оларда да домбыра бар оларда да ақындық өнер бар сондай айырмашылықтары бар ма осы біздің қазақтың домбырасы мен қырғыздардың домбырасы бар аха олардікі басқаша шығады ғой дауысында мәселе дауысында қоңырлану емес басқаша шіңкілдеу шығады Күзет ханым, бүгінгі сұхбатыңызға үлкен алғысымызды білдіреміз. Енді эфир соңында қонақ кадер ретінде көрермендер үшін бір күй тартып берсеңіз. Thank you.
Қандай керемет. Күрзет ханым, бүгінгі сырлы сұхбатыңыз үшін үлкен алғысымызды білдіреміз. Ісіңіз алға баса берсін. Құрметті көрермен, осымен біздің хабарымыз аяқталды. Ұлттық кодымызды ұмытпайық, салт-дәстүрімізді ұлықтайық. Келесі кездескенше, аман сау болыңыздар.